вот глаза это свет, стали кометы, но любовь это мир. Но как повторить? Вот глаза это свет, стали кометы, но любовь это мир. Но как повторить? Жақсы, не? Керемет. Бірақ, ну, махаббат дегендей, саябақ дегендей бір. Алматының саябағында, маған жақынырақ бірдеңе болса. Алматының саябағында жүргендей сезінсек, бір барлығы танитын ән айтса, қандай ән дейді? Батырхан Шүкенов. Бірден Батырхан Шүкенов. Джулия. Джулия болсын, мейлі. Кеттік онда. Кеттік. Джулия. Ерекше тіл табысқан қатысушылар кім? Олар жайлы, басқалардың пікірі қандай екен? Сәлден кейін, бір болай! Ал, барлықтарыңызға сәлем! Сүйікті жобаларыңыз басталды, сіздермен бірге. Енді әдеттегідей Камила мен Шынар. Көргендерімізге өте қуаныштымыз. Бүгінде қызықты күн болмақ, бүгін Шынар алғашқы үміткеріміз келеді. Қызық екен. Кімге келеді екен? Қатысушылар, көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы ма? Кеше эфирға шықтыңдар. Тусқандардың барлығы жазып жатқан шығар, я. О, Дана, Руслан деп барлығы айтып жатқан болар. Я. Бірден жұлдыз болып кеттіңдер ғой, не деп жатыр енді? Кенже. Енді баршаңызға қайырлы күн. Енді мен үшін үйренішікті жағдай деп ойлағам жалпы, бірақ сонда да кішкене барлығы жазып, жаңа қоңырау шалғаннан кейін кішкене андай бір өзің ыңғайсыз жағдайда қалып қояды екенсің. Бірақ жаңағы араласпай жоқ болып кеткен адамдар жазған кезде ойлап қоясың ғой, мәссаған деп, бағдарламаның күшін ай деп. Жалпы керемет бәрі. Жақсы өтіп. Яғни. Бақтар. Бүгін аса активный боласа, шапалақ деген көп қой ең басынан. Өте-өте керемет. Жалпы сонда барлығы қолдап жатыр. Енді хабарласқан жандар. Дұрыс па? Ең басы жаңағы ата-анам соғып, балам, жарайсың, енді өзіңнің теңіңді тап. Осында келген кезде ешкімге айтпай келдіңіз ба сонда? Я, мен үйдегілерге хабарып айтқан жоқпын. Сөйтіп көріп жатырмын, жадырап, жарқырап шықтың, енді осылай жұбыңды тауып, сол той жасап, керемет болып шық балам. Нұр үстіне нұр, ал сәттілік деп қолдап қойды кішкене, сол мен бүйтіп ұшып жүрмін ғой әлі. Талғат, аға. Кенженікі рахат екен да, мені наоборот көре алмайтын адамдарым қуан жүр. Көре алмайтын дегенде достарым ғой. Негатив көп па? Негатив емес, олар көре алмайтын адамдар қуанып жүр. Көре алмағанда мен бойдақ болам ғой, 30 жасқа дейін бойдақ болып жүрдім, ары бері, енді осы неге бір балайыққа барып үйленіп кетесің, наконец-то бізбен бірге боласың, енді үйден әйелің жібермейді, көреміз қалай сезінесің. Достар арасында жалғыз бойдақ болып жүр, иә, қуанып жүр. Керемет көңіл күйде жүрмін. Басқа негатив пікірлер болды ма? Біреудің көңіліне тик, Ноян, біреуге ұнамай қалдың ба? Ұнамай қалды болғанда, мен бейім ұнамай қалды. Бәрі жазып отыр, мынау ұзын ба, ағаш, вообще классика жоқ, анау-мынау. Бірақ жақсы жағынан да көп жазған,
Мен өз ата-анама басында айтпадым қалауым туралы. Бір байқ туралы, иә. Сол кеше ата-анама көрсеттім передачаны, қуанышты. Бүгіннен бастап қараймын деді. Мама, папа, ағашсың демеген шығар, иә? Yeah. Мама, папа всегда айтады, ой, жаным, уйди, буди деген шығар. Всегда поддержка береді. Мама, папа үшін біз өте пластичный адамбыз ғой. Байқаған боларсыздар, ана бұрышта әп-әдемі болып, Олжас отыр. Олжас не істеп отыр десеңіздер, ол енді біздің редактор. Қолында байқасаңыздар планшет бар, YouTube-та. Жынағдай пікір қалдырған адамдардың пікірлерін жалпы оқитын болады, біліп отырамыз енді. Сондықтан жазыңыздар YouTube-қа міндетті түрде көрермендер. Олжас, қалың қалай? Жақсы ма бәрі? Саламатсыз ба, ханымдар. Бәрі өте тамаша, керемет көңіл күйде. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін. Жаңа өзіңіз айтқандай YouTube желісінде бізге көрермендердің қалдырып жатқан пікірлерінің барлығымен сіздермен бөлісіп отыратын боламын. Ара тұра сұрақтар болса, сіздерге қойып отыратын боламын. Жақсы, рахмет. Келістік. Негізі өте керемет. Менің ойымша өте керемет идея осы тікелей болып жатқан сәтте адам не ойлады екен біліп отырасың бірден. Жаңалықтардың ең бір күшті жаңалығы маған ұнаған осы сияқты. Өзгерістеді, да? Ал, Шынар, бүгін алғашқы үміткер кімге келді екен? Оның алдында мен де айтып жіберейінші. Айта қойшы. Қатысушылар айтып жатыр, біреуіне мақтап жатыр. Негізі көбінесе естігенім бойынша жақсы пікірлер болып жатыр, иә. Осыны сұраған сәтте өзімнің алғашқы келгенім есіме түсіп кетті. Бізде енді ең алғашқы сезон болғандықтан бірінші бағдарлама мүлдем қалаулым не екен ешкім білмейді. Негізі бізде келгенде білген жоқпыз, осылай бірден танымал боласың деген сияқты, оқырмандарым болады деген сияқты. Сол кезде алғашқы эфирден кейін әкем ештеңке деп айтқан жоқ, бірақ та бір 5-6 мүмкін 10 эфир өткеннен кейін ғой деймін. Енді туғандар, достары, таныстары барлығы барып, ай қызым не істеп отыр, байға тие алмай жатыр ма, анау мынау деген сияқты айтады. Әке болғандықтан оған қатты тиеді. Маған мысалы осы бағдарламаның ең басында, бірінші маусымда шынымен де қиын соққан, өйткені сол кезде әкешем звондап, әкешем болғанда нақты папам. Звондап маған біраз сөздер айтқан, қалай, неге үйттім деген сияқты, теріс былай айтамын, ұрысып айтты дегендей боламыз. Бірақ та артынан тіпай-тіпай бұның барлығы жақсы жағына бұрылды деген ойдамын. Мен сөздерім бұған қалай болса да абыруларыңызды төкпеймін, енді қалай болса да жаман сөз келтірмеймін деген сияқты. Ол кезде бүкіл Қазақстанға бұл бейтаныс программа болды. Бүгінгі таңда міне айтпай-айтпай 5-ші маусымға жетіп жатырмыз және де қуаныштымын. Иә, мен білетін Шынар теріс қылық көрсетпеген, қазір міне жүргізуші болып отыр. Шынардың папасы көріп отса, енді қазір мақтанатын шығарсыз. Сәлем жолдап қояйық. Сондықтан уайымдамаңдар, иә, теріс пікір болса да, кейде теріс болады, кейде дұрысынан жазады, кейде бұрысынан жазады. Келістік қой, уайымдамаймыз, иә? Сонымен алғашқы үміткер кімге деп ойлайсыздар? Маған деп отырғандар бар ма? Ағжарқынға ойлайды, Ағжарқынға деп ойлайды, аха. Болсын. Марико дейді. Аха. Тағы кімге келді? Талғат жана өзіне көрсетіп отқан, нақты маған келді деп отқаны жандар бар ма? Барлығы Ақжарқын дейді кәдімгідей. Болды, қоя тұрайық. Әуелі былай жасайық. Тыныш, шымылдығымызды жабайық. Содан кейін көреміз. Бұл маусымда осы шымылдық алғашқы рет жабылып жатыр. Алғашқы рет ашылады бұйыртса. Ау, сонымен қызға келді мекен, жігітке келді мекен. Номер 1 5-ші маусымда кім болады екен? Мына жақтың бәрі Ақжарқын деп ойлайды, ана жақтың бәрі Марико деп ойлайды. Болды ма осы екі вариант? Мүмкін ер адам шығар. Неге басқаларын мысалы? Ер адам, Райымбек дейді мына жерде. Данат, жарайды, Данат мен дейді. Тағы кімге, тағы? Ал, сонымен. Алғашқы үміткеріміз Мариямға келді. Бірақ та қай Мариям? Бізде? Бізде екі Мариям? Иә, тұра тұрыңыздар, бізде екі Мариям. Кімге деп ойлайсыздар? Маленькая.
Сен айтасың ба? Сен айтасың ба, мен айтам ба? Ал, қайсысына екен? Онда мен айтайын, е? Айт. Ал, алғашқы үміткер Марикоға келді. Мына жақтағы қатысушылар тура тезіп отырғандай болды, иә? Соны айтам. Барлығы бірден Мариконы көрсет, қайдан біліп қойды екен, кім білер? Қайдан біліп қойды екен? Марикош, қалың қалай? А, микрофоны жоқ, микрофон кімде? Ал, жасыл микрофоны саған берейін. Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Шүкір, аман есен. Көңіл күй орында ма? Иә, конечно. Ма, алғашқы үміткер, 5-ші маусымның алғашқы үміткері саған келді. Сезім қалай? Күшті. Күшті. Талаптарыңды тағы бір рет айтып жібересің бе? Айтып жіберейін. Жасы 19-25 аралығында болу керек. Бойы ұзын, спортсмен. Менің блогерствам түсінетін, қолдайтын. Және де екі сөйлемейтін. Салмақты. Мен жүрегім жаулай алатын жігіт болса. Қазір келетін жігітті қалай елестетесің? Бой ұзын ба? Қазақ ба? Жоқ ба? Ойланып қалды Марико кәдімгідей. Басқалып па деп ойланып қалдым ба? Негізі мен... Бәрі мүмкін? Білмеймін. Талаптарын арасында қазақ болу керек міндет. Бірақ қазақ болу керек. Метис болса да болады. Елестетіп көрейік те енді Марико. Менің ойымша мынандай-мынандай, бой ұзын. Әдемі, классика киінген, немесе спорттық киім киіп келген деген сияқты. Бойызын. Мен заманауи жігіт келген шарды өлем. Өзім сияқты. Марико, енді сен қазір бұлай отырсаң, ешқандай нәтиже шықпайды. Сондықтан оян, ал біз... Үміткерімізді шақырайық. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Тұра тұрыңыздар, танысып алайық. Саламатсыз ба, есіміңіз? Саламатсыз. Есімім Әділ, Алматы қаласынан келдім. Жасым 21-де. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің 2021 жылғы түлегімін. География факультеті, метеорология мамандығын бітірдім. Метеорология. Иә, метеорология. 7 жыл спортқа қатыстым. КМС рукопашный бойдан. Марико кеше спортсмен болсын деген еді, есімде. Иә, сол келіп тұрған сияқты ғой, нақты өзі. Сырт келбеті де ерекше екен. Мен көрген жоқпын әлі, маған көрген. Білем соған, айтып жатырым ғой. Так, Мариконы неге таңдадыңыз? Мариконы TikTok желісіне негізі көргем. Осы бір балайық бағдарламасына келгеніне өте қуаныштымын, танысуға. Мүмкіндік болды дейсіз, бұлай инстаграмнан, я тиктоктан қараған кезде, мұна жұлдызға қалай қол жеткізем деген сұрақ туындайды негізі. Шанс берді, да. Жақсы. Сол жақтан көрдім. Жалпы осы жаққа келген кезде, сіз біреумен ақылдасып бетіңіз. Мысалы, сізге досыңыз, ананыз бар деп айтты, осы қыз бір жақсы деген сияқты. Енді Марико негізі бізде қатысушы болып отырды ғой оның алдында. Яғни көрермендеріміз? Кешегі бағдарламадан көрген болатын. Кешегі. Кешегі бағдарламадан. Иә, сол жерде көрдім сразу. Өзіңіз нақты шешімді қабылда, бірден келем деп. Сразу. Мариконы қандай қыз деп ойлайсыз? Мариконы осы современный, жаңағы социальный сетке өте активный деп ойлаймын. Тағы да мынандай кешірім сұрайын, мынандай бір кішігірім сұрақ сұрайыншы. Бізде Марико, енді мен байқаған бойынша, кешегі эфирде бүгін сәл тұйықтау екен. Сіз қалайсыз? Көп сөйлейтін боласыз ба? Сөйлетеміз ба қызымызды? Тұрсамыз сөйлетуге. Тұрсамыз дейді, ниет жақсы. Онда кезекті Марикоға берейік. Марико, сұрақтарым болса... Атың кім деді? Естімей қалдым. Әділ. Жасыңыз қаншада? 21-де.
Қай қаладан боласыз? Алматы қаласын. Немен айналысасыз? Рукопашыны. Естілмей қалды ма шынымен де? Ар жақта естілмейтін сияқты енді сіз. Қаттырақ сөйлесеңіз. Шымылдық кедергі болып тұр ғой енді. Қайдан айтайын ба? Танысыңыздар, я сұраңыз. Яманс. Немен айналысам деді, соны естімей қалдым. Рукопашный бой. Рукопашный бой деді. Иә. 7 жыл қатыстым. 7 жыл қатыстым деді. Бойыңыз қанша? 180 сантиметр. Блогерство қалай қарайсыз? Менің блогер болғаным. Марико, сөзіңіз аузыңызда. Марико мен алғашқы үміткер. Жарнамадан кейін әңгімесін жалғастыратын болады. Жарнамадан оралдық. Ортамызда алғашқы үміткеріміз. Өте барлығымыз сәл уайымдап тұрмыз. 4 ағайынды екен жарнама кезінде біліп алдым. Әділ ішінде екіншісі. Марико, сұрақтарым болса, жалғастыра ғой. Менің блогер салмақ қалай қарайсыз? Ой, салмақ? Жақсы қарайым. Сіз блогерлікке қызығасыз ба? Иә, қызығам. Мен негізі өзімде кішігірім TikTok түсіремін. 26 мың оқырманым бар. Кішігірім TikTok. Қанша оқырманыңыз бар TikTok-та? 26 мың. Менде 10 мың. 26 мың бұл кәдімгідей бір блогер ғой негізі. Ерекше, едәуір. Қазір, мынандай тағы да бір қосымша сұрақ сұрап жүрейін. Жалпы ортақ, енді хобби, қызығушылық бар, иә? Бұл үлкен-үлкен плюс. Ал, кеттік. Өзің сұрақтарың бар ма? Я қатысушыларға береміз ба? Маған қоямын екен сұрақ. Әділ, сізде сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақ бар. Ұзын дейтіндей қанша болу керек негізі сіздің ойынша? Бой ма? Иә, бой. Жаңа айтады ұзын деп. Менен ұзын болса болды. Марико, өз сенің бойың? Менің бойым 168. 168. Жақсы, иә? Былай сырт келбеті. Кешірім сұрайым. Сырт келбеті, мысалы, ер адам бір қарап қалғанда құлап қалатындай болу керек деген сияқты. Енді мен құлап қалатындай, сіз, яғни. Түсі қандай болды. Сондай болу керек па? Түрі, андай, суровый дейміз ба, бір брутальный дейміз ба? Болса жақсы ой. Жақсы. Олжас. А, Олжас. А, рұқсат па? Марико, үндемейді. Көрермен не деп жатыр осы орайды? Иә, көрермендер тарапынан өте көптеген сұрақтар және тілектер келіп жатыр. Бір көзіме түскенін оқи салсам да, сіздерден рұқсат болса. Мерғали Айеке деген көрерменіміз жазған екен, Мариямды Инстаграмнан қарап жүргенмін дейді. Кенже екеуі бірге деп жүргенмін, осы жаққа қатысушы болып келгені қалай бұл дейді. Менің ойымша, біздің ақтөбелік Мариямды айтып жатқан сияқты. Сондай сұрақтар келіп жатыр. Кенже, Мариям, не дейміз? Мен жауап берейін ол сұраққа енді нақты. Біз Данияр мен... Мариям! Қалай қатты ойымдап кеттің ау, а, Кенже? Жоқ енді, Мариям мен... Ерте бір қызық сияқты. Осында дайындалдық, бірақ біздің жаңағы бір общий танысымыз болды. Яғни... Соның туған күніне барған кезде көрдім, бірақ біз осы жерде дайындықта жүрген болатынбыз. Біз жай ғана доспыз, ешқандай ондай ой ойламаңыздар. Мен болат емеспін, оғымды студияға алтпайым ешқашан студиядағы қыздарға. Мен өзім осы үміткерді күтіп, үміткермен бақытты болам деген ойдамын. Доспыз дегенге енді. Мен болат емеспін дейді. Бүгін дос, ертең дос емес деген сияқты. Мариямды бағына бері айтам деп тұр, айта қойыңыз. Нағы бақталы батысын өйтіп деймін да. Қанын бүтей, ана, жоқ бейт дірілдік кетті да. Өйтіп ақталмай қой, жалпы я ортақ танысымыз арқылы бір-біріміз танимыз негізі. Ешкінге айтпаймыз деші, Мариям? Жоқ, бірақ бір-біріміздің талаптарымызға сәйкес келмейміз, сондықтан да ешқандай махаббат шығу мүмкін емес.
Я жақсы түсінікті, көрермен сұрағына жауап бердік. Арғарай? Ал, Данат бірдене дегісі келіп отыр. Қайырлы күн, сәлеметсіздер ме, қалайсыздар. Жаңадай айтып отыр ғой, Кенже мен Мариям екеуі, я, енді сыртта негізі бірге дүкенге барасыздар, жаңа бірге тикток түсіресіздер. Негізі Кенженің взгляды Мариямға дегенде махаббаттық бір сезім барса, көзбен қарайды. Сондай да. Неге мұнда енді келіп отырсыз, үміткер келеді, мысалы, келген кезде нағыл дейді деймін да, не дейді, мысалы. Қалай айтсам, андай болады ғой бір. Үміткер келген кезде Кенжеге айтады да, мысалы, екеуі Мариям екеуі мысалы, жүр еместіндер ғой, неге қатысушысыңдар, мысалы, неге жүресіңдер деген сұрақ қойса деген сияқты сіздерге. Кезінде бар ғой, осы жерде қатысушылардың арасында құрылған жұптардың барлығы бар ғой, 100% басында жоқ. Біз доспыз, біздің арамызда ештеме жоқ, біздің танысымыз бар, қызығушымыз бар, біз бізге биледік, анау-мынау дейді. Шынар, сендер де солай жасағансыңдар. Негізі, иә, расымен де осылай дос деп басталады, бірақ та енді әртүрлі жағдайлар болады ғой негізі. Мен шындығында Мариямды осы жаққа бір эфирге келіп жатқан кезде, алдыңғы күні ғой деймін иә, Мариямды Райымбек екеуі дүкенге барысқан көріп қалдым. Мен сол кезде сұрақтандым. Құдай, Мариям. Неге енді подругалар жоқ па деп. Негізі, былтыр маусымнан бері білетіндер, мен жалпы кішкентай кезімнен бері ер балдармен жақсы дос боламын да. Қыздарға қарағанда мен тек осы, біз бір-бірімізді танимыз ғой енді қаншама күн болды. Тек қана ботамен ғана жақсы сөйлесетін, кейбір қатысушылармен көбінесе сөйлеспеймін. Соның ішінде, енді бұрынғы маусымнан келе жатқан болғаннан кейін, Райымбекпен, Кенжемен. Түсіндім, Райымбекпен енді таныс болғандықтан былай жақсы араласамыз деп айтқан болып тұр. Райымбек, сіз не дейсіз? Иә, бұл жердегі мәселе былай ғой. Біздер Мариям екеуміз батыстан болғасын бірден осы жобаға келген кезде алдыңғы маусымда бірден маған Мариям өзі жақын тартылды, екеуміз содан жақсы дос ретінде. Мариям өзі тартылды. Иә, алдыңғы маусымда көптеген қатысушылармен жақсы сөйлесіп жүрдік. Сондықтан Мариям екеуміздің арамызда ешқандай қарым-қатынас жоқ, тек қана бір сыйластық қарым-қатынасымыз бар. Ал егер мен айтатын болсам, жаңағы YouTube-тан келіп жатырған сұрақтар бар ғой. Жалпы ол мәселені айтатын болсам, бір шын айтсам, Мариям, Кенже ренжімеңіздер де, бірақ өзімнің көзқарасым бойынша бір ұшқын бар сияқты екеуінің арасында. Рас дегенде, бірінші күннен бастап ол ұшқынды байқадым мен. Бір-біріне деген бір сезімдері бар сияқты ол көрінді мен үшін. Жоқ, мен солай деп ойлаймын. Райымбекке де қосыламын, негізі бір ұшқыны бар сияқты, бірге отырасыздар, бірге тикток түсіресіздер, бірге жүресіздер деген сияқты ғой, жаңа туған күнге бірге барасыздар. Тикток кім түсірмейді, Танат? Жоқ, соны айтамын. Мен мысалы қанша жыл болды, осы жерде жақсы түсірсін, бірақ қандай бір көзі бар да, андай бір махаббаттық сезіммен бірге. Бір мысал келтірейін, осы жерде бір мысал келтірейін, иә. Жалпы иә, екеуің сырт көзге әдемі болып көрініп тұр, шай әкеп бергені, бірге магазинге барған сіздер көріп қалған шығарсыздар. Бірақ екеуінің арасында мен ештеңке жоқ деп ойлаймын, тек достық қатынас. Мысалы, Кенже еркек адам ғой, что ему стоит просто время тянуть, да, мына жерде өтірік ойнап, зачем оған? Ал атта сразу ойын білдіреді. Мысалы, Шынар, сен Шынарға ислам Шынар кезінде сен көре салды ғой. Сол кезде былай болған, аман деген бала болған, Шынарға бүйтіп киімін жауып, бүйтіп жаңадан басына бірінші күн келген кезде бүйтіп ухаживать еткен. Сол кезде ислам тұрды, тоқта, братишка, сен кім жігітсің ба деп. Ислам сол кезден уже Шынарды қорғай бастады да. Аман, сол Шынарға подкат жасап, мен бүйтіп қарап қалып, сол кезде ислам заступаться еткен, сол кезде о, мына жігіт неровно екен деп, сол кезде байқағам. Сондай сияқты нәрселерді байқап жүргенше, просто ухаживать етіп, шай бергені, одан ештеңе көзген, келші, айтшы, жігітсің ғой сен. Ислам басында, Ақжарқын, исламға белгілі бір уақыт керек болды ғой, келе салып көрді де, мен еркекпін деп, Шынар, сен маған ұнайсың деген жоқ қой, басында жүрді, қорғады, Камила, сен онда керемет, бір құпия бар, бірақ енді бірден бір көргеннен Шынарды ешкім берген жоқ. Сіздер, біз өзімізбен әңгіме отыра берейік, сіздер иә, өздеріңіз бірінші сезонда эпизод деп едіңіздер негізі. Мына жерде мынандай не деп мәселе ше, Данат бауырым айтып отырсың ғой, енді Кенже мен Мәриямның арасында бір ұшқын бар сияқты, тикток түсіреді, тикток түсіріп жатқан кезде махаббат көздерімен қарайды бір біріне деп. Енді сен де тикток түсіріп жүрсің ғой бауырым, сен де мысалы махаббат көзбен қарау, ол роль ғой, олар роль ойнап жүр ғой, олар просто ол сонда иә, ол енді ол тренд. Тек қана тикток болмаса да, мына жерде мысалы мен кіммен өткенде магазинге бардым,
ешкіммен барған жоқ. Жоқ, дүкенге барған бір дүкенге барған бір олтаға. Көрермен жазып жатыр, мына жерде бір емес, бірнеше адамның көзқарасы бойынша. Ол ода тұрған не бар? Ода тұрған не бар? Вот Мәриям өз айтып отыр да, Мәриям айтып отыр, мен қыздардан қарағанда ер балалармен жақсы тіл тапсам деп отыр. Енді ол кінәлі ме ондай адам болғанда? Сен мен TikTok біз келесі алған кезде ол сөйтіп айтқан. Мен сендермен вообще келіспеймін. Ол ұшқын емес. Талғат, мен кіммен TikTok түсірдім? Қай қызмен TikTok түсірдім мен? Сөйтіп взгляд жасап. Түсірген жоқ мен ешкіммен. Жо, мен айта кетейінші, бір минут. Жоқ, мен ешкіммен қызбен, олай взгляд жасап, мен көзбен кәдімгі деп мақал ұшқынмен олай түсірген жоқ мен ешкіммен. Жо, мен айта кетейінші, иә. Негізінде, шын мәнінде мен де өз ойым, кешіріңіздер әрине, бірақ енді Мәриям менен, шын менде кенже екеуі бір-біріне кішкене сезімдері бар секілді көрінеді. Ол жасыр нәрсе емес. Бір емес, уже бірнеше рет байқадым. Енді солай болды. Жарайды, түсінікті. Бұл жай ғана, Яшынар, көрерменнің пікірі болғандықтан талқыға түсіп жатыр. Енді жалпы қатысушылардың арасында сезімге, қарым-қатынасқа қалай қарайсыңдар? Мүмкін бе? Негізі бұл жерде... Менің ойымша мүмкін, бірақ та біздегі қатысушылардың ішіндегі қыздар арасында... Қыздар арасында бізде бейтіп өзін ұстап қалатын, сезімін ұстап қалатын қыздар жоқ, бәріміз шустырайымыз. Енді жігіттер арасында үндемей қалатын, іште сақтап қалатын жігіттер бар негізінде. Ал Мәриямен кенжеге келетін болсақ, мен ойым шараларында ештеңе жоқ, мен білетін кенже болса, енді біраз уақыт болды ғой, күнде жүрміз қастарында, бетке айтатын жігіт ішінде сақтап қалмайды, сезімі болса, Мәриямға баяғыдан айтатын еді, сезімім бар деп. Болады. Ассалаумағалейкум, барша қазақ елі, әуелі амандасып алайын. Жалпы жаңа іштегі махаббат жоқ, ешқандай қызғанушылық емес, іштегі махаббат бола ма дейді. Жаңа айтып кетті ғой, кенже бауырымыз болады сияқты оғатпаймын дейді. Оғың дайын тұрса, атасың міндетті түрде. Біріншіден, екіншіден ешқашан деп айтпа деген. Мүмкін іштегі біреуге сезімің оянып қалар жаңағыдай. Мүмкін оянып та жүрген барлық айтып жатыр, оны айтқанда ана жүрегі деген сияқты, әке жүрегі өзім жүрегім сезіп жүр. Негізі менде тұрған сөйтіп ойлайым, барлығы мүмкін. Барлығы мүмкін, сондықтан енді егіз қоздай магазинге бірге барып келеді, байтқанда бірге пастаян, бірге тамақ ішеді, бірге отырады, бірге... Магазин басқа барып келу, я ол өз өрнімен ғой. Жоқ, мынандай нәрсе ғой, қазір өзім білмейші, жасымыз барлығы мына жерде 25-теміз, үлкен азаматпын, азаматшыларымыз, ешкім былай айтқанда ойдан құрдан келген жоқ, сөзің ашу керек, өзі ненің не екенін білетін адамдарымыз. Сондықтан біздің көзқарасымыз бойынша екеуінде кішкене ұшқын пайда болған сияқты, екеулеріңе бақыт тілеймін болашақта. Болаттың өзі айтып жатыр. Яғни мына жерде Болатпен келсем негізінде, шынымен Мәриям мен кенженің арасында бірдеңе бар. Но только Мәриям мен кенженің арасында емес. Мынанда керемет ақпараттар ашылып жатыр ғой. Шок контент ал. Малика? Жоқ енді мынау деп айтпай-ақ қояйын енді. Неге айтыңыз? Мен білгім келіп тұр тура. Ақыр А деп айтыңыз, иә? Біліп тұрған шығарсыздар негізінде. Көбісі қатысушылар негізі байқадыңыздар ғой, иә? Стористан, басқа нәрселерден, басқа адамдардың арасында да ұшқын бар екен. Негізі мен ол нәрсемен келіспеймін, қатысушы болып отырып, бір-бірінің арасымен жұп болуға. Жоқ, себебі бұлар эфирін басталған кеше бастала салып қайттан бір-біріне деген нелерін білдіріп, бірге магазинге барып, кафе, одан кейін арғарай тағы бірге шығып деген сияқты. Онда босатысында біртіндеп үміткер болып келсін. Қатысушылар, сөйлесек микрофонға сөйлейік, сөйлемесек қасымызда қатысушыны сыйлайық, ойын бұзып жіберіп жатсын. Өзім түсініп атқан жоқ негізінде. Бізге Малика өте құнды ақпарат беріп жатыр. Тыныш, тыңдайық. Соны айтайын деп едім ғой негізінде, айтса сразу айтсын да, біреу кетіп қатысушы болып емес үміткер болып келсін. Бұл жерде бір емес негізі бірнеше нәрселер бар, еще пример келтіруге болады. Мәриям мен Болат қатысушы болып жүрді, бірақтан айырылысып кетті. Негізі бұл жерде көбінесе қатысушы болып бір-біріне сезім білдіргендер ұзаққа бармайды. Сол үшін егер шын мен сезімі болса, шығып кетіп үміткер болып қатысушы, біреу үміткер, біреу қатысушысы болса деймін негізінде. Нақты ондайлар бар ма енді? Байқадым дейсің ғой. Байқадым. Кім бір айтып жүрсіз енді? Барлығы сөйлетпей сені ғана тыңдап отырмыз, Малика. Әңгіме ішінде Ноян бар сияқты ғой. Ноян, тура микрофонды ешкімге бермей тұр.
Малика, сен бұл жерде деген нақтылап айту керексің, себебі сен қазір бар ғой, бұлай айтудың арқасында біздер бұлай көрермен ойлап қалуы мүмкін де, бәріміз бір-бірімізбен жүріп жатырмыз, бір-бірімізге сезімдеріміз бар. Онда не үшін үміткер күтіп отыр деген мәселе тудырады. Жоқ. Сен нақты кімдерде сезім бар, сол туралы айт. Жарай ма? Олай бәрімізге кір шашып қоясың. Мен бәріміз, бәрім деген жоқпын. Бәріміз деп айтып отырсың, нақтылап айтшы, кімде бар сезім, сол адамдардың аттарын айт. Айтайыншы, мақыл. Ноян мен Бота. Вау. Ноян мен Бота. Мұтықтайшы, Томпашқа. Ақжарқын аяқтайшы. Бір деген айтқым келіп тұр да, сен Томпашқа керемет кіші өзімен ұнайды. Жоқ, осындай жаңалықтар неге қуанышпен айтпаймын, неге агрессиямен айтамыз дейміз да? Бұл махаббат алаң ғой, дұрыс қой. Бүгін бірінші, екінші эфирі. Не болып тұрды тұрған не бар? Күшті емес пе? Агрессиямен айтып отқан жоқпын. Ботаға микрофон беріңіз. Бір-біріне сезімдерін деймін. Короче, енді саған айтайын. Ноян, Ботаға микрофон беріңіз. Мен айтамын. Жоқ, мен айтамын. Бәрлеріңізге сәлеметсіздер ме? Бұлай басталады деп ойлаған жоқпын әрине. Мариям, сен бүгін. Біз де ойламадық. Жоқ, бұл мәселеге айтатып кететін болсам, мен қарсы емеспін. Егер қатысушылардың арасында бір-бірлеріне ұшқын туып, немесе сезім болып жатса әрине. Оны біз бұл жерде отырып, сендердің араларында сезім бар ғой деп үйтіп керек емес деп ойлаймын. Егер байқасақ, өздері-ақ оны көрсетеді, өздері-ақ сырттан көрініп тұрады дегендей. Егер олар одобрение беріп жатса, біз осылай сезім бар еді десе, біз онда қолдайық. Қазір деген екі жақ боп, ондайға қарсымыз, бұндайға қарсымыз демей қояйық. Ал мен өзіме келетін болсам, мен де Мариям сияқты, мен көбінесе ұлдармен сөйлескен жақсы көрем, өздеріңіз байқасаңыздар, мен барлығымен жақсы сөйлесем, бұл осында отырған қатысушыларын сұрасаңыздар да. Ал Ноянға келетін болсақ, бізде кеше тапсырма болды. Бүгін кешке біз сіздерге бір тосын сый дайындап қойдық. Yani, сол тапсырманы көрсету мақсатында біз кеше дайындалған болатынбыз. Мүмкін соны көрген шығарсыздар. Мен сторис салған болатын, Ноян екеуміз дайындалдық. Соны дұрыс түсінбеген шығарсыздар. Келе салып эфирге былайынан айтқан дұрыс емес деп ойлаймын. Ботаның мимикасын байқадың ба? Бопты. Мен барлығымен жақсы мен барлығымен жақсы сөйлесем, былай жасайықшы, біз сөйлеген кезде үндемейміз. Бізет, мен барлық қатысушылармен жақсы сөйлесем, бірақ енді Ноян жайлы айтқанда осы міні тұрың, Бота. Және де, мен білуім бойынша осындай тапсырма берілді. Бірдене дайындап келдер деген зат айтылды. Одан басқа Бота да айтты, мен Ноямен дайындаймын де, бірақ та түнгі екі деме шығар. Мен Ноямен дайындайым дегенде маған қалай тапсырыс берілді. Мен солай бүкіл балалар торт жеп отыр екен кешегі, тортты көрсеңіздер. Түнгі екі деме? Жүгіріп келдім де, ал? Түнгі екі деме? Жоқ, кеше деген торт жеп отырдық қой эфирден кейін. Мен маған қалай тапсырыс берілді, мен солай бардым да, балалар, маған осылай тапсырыс келді, тапсырма келді, енді бәріміз деген осындай идея болып тұр, идеяларыңды айтыңдаршы, кім менімен бірге осы идеяны іске асырады дегенде, Ноян айтып, Бота, сен үшін давай за любой кепеш, мен дайымын, себебі біз деген ара қатынымыз өте жақсы достық деп айта аламын, оған ешқандай бір неде берген жоқпыз. Қазір түсінікті. Былай жасайықшы, қазір Ноянға берейік, содан кейін. Жалпы бүгін екінші эфир. Қалай не бұрылады екен, қалай не өзгереді екен, біз әзірше білмейміз. Сондықтан бітіп қағида қылып, нақты ештеңке айтпай қояйық. Бәрі мүмкін. Ноян? Мен ойым осындай нәрсені мынандай жерде айтуға болмайды. Өйткені білмей айтқан ол басында біліп тұрып айту керек та. Допустим, сен қайдан білесің біз не істегенімізді? Вот именно мен білмеймін не істегендеріңді. Тоқта, бір сұрақ. Егер де біздің арамызда бірдеңке болса, мен оны на публику выкладывать етпейтін едім. Ну, Инстаграмға не үшін салам? Егер де тығылып істейтін едім, мысалы. Ноян, қазір өзің артыңды өзің ашып отырсың. Малика, бір минут. Ол, Ноян, тек қана Бота біздің пікір емес. Экранға назар аударайықшы. Көрерменінде пікірі бар екен. Жансая Галиева. Ақбота мен Ноян бірге қонды үйде бүгін. Сол ғой проблема. Неге түнгі екіде? Неге кешкі 8-9-да емес? Неге осы студия емес? Неге бүгін таңертең емес? Қонбай-ақ дайындалуға болады негізі. Тоқта, сен сөйлемей тұршы. Тоқта, айтайын мен. Кеше біз 15-ші... Август күні, туған күні болды. Сол эфирден соң шығып, бәріміз бірге жинап, туған күнімен құттықтадық. Сол кеше сағат
12-ден отырдық бірге. Сосын түн болға танерсен, кім бота өте ауыстырады тауға жақта. Сол үшін я предложил ей остаться у меня. Өйткен мен мамам, татем үйде очень добры. И айттым сол жерде дайындалайық, танерсен бірге шығып кетеміз эфирге. Сол барып дайындалдық. Солай болды ма бота? Микрофон беріңіздер. Я тура солай болды, және мен алыста тұрғаннан кейін біз кеше кеш шығып қалдық. Сонымен как раз біз Ноян екеуміздің номеріміз бар. Жарайды деп үйіне бардық, үйінде анасы қарсы алды, бізге кешкі асын берді. Сонымен біз Ноянның анасымен үшеуміз отырып, бүгінгі көретін номерларымызды қойдық. Ондай артық іштеме ойламаңыздар. Білмеймін неге осындай әңгіме болып кеткенін, мен өзім таңғалып отырмын. Бұл енді былай ғой, шынымен де екінші эфир болып қазір. Каз бауыр, ғой? Танат дедім. Мен бірінші сөйлесті, ладно, хорошо. Мынау енді көргенде ұят екен негізі. Жалпы енді қыз баласың ғой негізі. Танымайтын енді бірінші рет көрдің, таныс қатысушы ретінде доспын дейсің да, бірақ қабыл дейтін бұл ұят нәрсе негізі. Қыз баласында үйіңе кетіп қалуың керек еді негізі сенің. Талғат. Негізі үйіңе кетіп қалуың керек еді. Это халық біледі, халық көріп саған бетіңе басып ойламайсың ба? Танат, бауырым, үйтіп не етпей қой сенің, қыз бала ғой ол. Мен сондай мен. Былай ғой ол, қыз бала ғой ол енді, ол енді. Өздері оны айтып түсіндіреді, біздің жерде өзімізбен өзіміз қазір қырылып атсақ, екінші эфирде. Негізі үміткер келіп отыр бізге. Алғашқы бір үміткер келіп отыр, сол жаққа қарап, соған сұрақ қоймайық бұдан да. Біз неге бір-біріміздің мына жерде, одан кейін үйтіп бір-біріңе қатты жала жаппасаңдаршы, ертең осы жерде бірге отырамыз ғой, балалар, қыздар қойсаңдаршы. Одан да үміткерге сұрақ қояйық. Алғашқы үміткер келіп отыр, 5-ші сезон. Бір кәдімгідей көңілмен отырайық та бір-бірімізді қазір осы жерден тапит етпей. Жігіттер, бұндай нәрсені осы жерде айтпай қояйық. Өзіміз шешеміз. Қазір бәріміз дауласып, өзіміз түсіріп отырмыз. Давайте бұл әңгімен осы жерден жабайық. Қазір Марико мен әділдің жағдайын шешіп алайықшы. Давайте. Хорошо, Данат. Болды ма? Айтып болды, қоя пікірлерді. Негізі бұл мәселе өзімен өзі аяқталғанда мен қуаныштымын. Жалпы 5-ші маусымның қатысушылары шынымен де санасы жоғары балдар екен. Бәрекелді, және де бар ғой, қатысушы емес жүргізуші болған. Қандай күшті былай. Мынау қалай болды дейсің да, күтіп тұрасың, бір ерекше сезім екен. Ана жерде отыр бақталмай деп па? Онда? Қатысушылар, енді көріп тұрсыздар ғой, біз көрмесек те, біз байқамасақ та, редакция байқамаса да, көрермен барлығын білет, барлығын көрет, барлығын естиді. Сондықтан байқас боламыз. Кестік қой. Көңіл күйіміз ендеше көтеріңкі болсын. Ал әңгімемізді ары қарай шағын ғана жарнамадан кейін жалғастыратын боламыз. Алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, біз оралдық. Және де сіздер көрмеңіздер жарнама кезінде бізде қатысушылардың арасында сәл бір түсініспеушілік болып қалды-ау. Ноян мен Малика ренжісіп қалған сияқты. Малика не болып қалды? Қандай? Не мәселе болды? Не мәселе болды, иә. Жоқ, бұл айтып атыр да, неге бұл жерде қозғайсың, бұл жерде айтылатын нәрсе емес деп Ноян маған айтып атыр да. Жоқ, бұл қозғалатын нәрсе, өйткені олар кешеден бастап эфирге шықты, бәрі біледі. И бұл тірліктері мен істеген тірліктері дұрыс емес, мүлдем дұрыс емес. Себебі өйткені бота тұрмысқа шық, тұрмыс құрайын деп отқан, біреудің келіні ақбосаға аттайын деп отқан қыз, бір кеше ғана танысқан Ноян мен үйіне барып, қонып, оны тағы да бірінке обсуждать етіп, ол биді де басқаны да эфирге дейін дайындауға болады, сағат 2:30-ға дейін. Уақыт деген жетеді, оны үйіне барып, қонып, өйтіп, еще таңертең тұрып, жүгіруге барып, ана мұны тірлік семья, қонбай-ақ оны үйіне барып, дайындалуға болатын еді. Қазір сөз берем. Ноян, енді өзің кеше сторисіңе салдың, өзіңнің парақшаңа, ресми парақшаңа түнде ботаны өз сторисіңді көрсеттің. Бүгін талқыланбайды деп ойладың барасымен сол дүние? Мен ойымша, это нормально. 21-ші ғасырда тұрамыз. Не нормально? Это не нормально вообще? Мен ойымша нормально, біз современный мире живем. Как бы, мен түнде оны пригласил өзінің үйіме, мамаға айттым, звандап, мама мне... Осындай-осындай мен подругам келеді, тамақ дайындап, төсегін не істеп, рұқсат сұрадым мамада. Мама, я, конечно, әкел, без проблем деп. Кешке келдік,
түнгі бірде ма, 12 жарында ма, мама күтіп алды, тамағымызды жеп, дайындалдық бүгінгі күнге. Да. Сұрақ қой қойсам бола ма, Ноян саған? Ойлика, мүлдем дұрыс емес деп, өйтпекші мен қазір осы кезден бастап, бір нәрсеге шақырғым келіпті да барлығында. Мелочь затты бетіп, ой бай, не істеді деп, ұшықтырып жүрмекші, пожалуйста. Данатты айтып атыр, мынау енді ұят енді, мынау болмайды деп. Ойда тұрған не бар? Я түсінем, әркімнің тәрбиесі әртүрлі да. Қыз бен ұлдың арасында достық ара-қатынас та болады, соны ұмытпайықшы, я. Мамасы, жоқ, мамасы қасында бар. Енді қателеспесем, бота алыста тұрады талғарда. Кеше өзіміз кеш қайтқан болатынбыз. Сағат 11-ге жақын қайттық. Екеуіне бірге тапсырма берілген екен. Соған бірге дайындалыпты. Қайтуға кеш болып кеткеннен кейін Нояның үйінде қалған. Ода тұрған не бар екен? Түсінікті, Арман. Ең алдымен біріншіден ассалаумағалейкум қазақ елі. Мен мұнда бұл тақырыпта түсінбей тұрған Ноян. Мен сені інім ретінде қабылдаймын. Екеуміз бір ауылданбыз. Бірақ мына жеріңе мен сен келіспеймін. Сен кішкене басың сыйма сен. Не істеп отырсың сен? Қайтсың айтшы маған мына жерде. Арман. Жоқ. Сен қазір мына ситуациядан шығып кету үшін мамаңды ортаға қосып отырсың. Ол жерде мамаң болды ма, болған жоқ па біз білмейміз біріншіден. Екіншіден мына жерде ботадан басқа 10 қыз бар. Неге сол қыздардың үйіне апарып тастамадың? Енді саған бір басың сыйма деп маған олай айтпа қой. Басым істейді, я істейді. Істегендіктен отырым мына жерде. Істемесе жоқ, мынау сен істеп жатқан қазір дұрыс па? Дұрыс. Дұрыс. Енді допустим, саған сұрақ қояйын. Қой. Я, допустим, вот сендер сен кеше өзің келмедің. Не болған білмейсің. Біз кеше сағат 12-де бірақ қайттық 11:30 ма. Сол кезде бота талғарға кетеді. Сағат 12-де, бірге таман үйге жететін еді. Сосын таңертең қашан біз дайындалатын едік? Сұрақ саған. Таңертең. Қанша да? Эфир сағат 2:30 басталады. Жоқ, 2:30 эфир емес. Біз уже сағат 10:30 мына жерге келіп, уже дайын болу керекпіз. Қашан дайындалатын едік? Дайындалуға 1-2 сағат жетер еді. Жоқ, жетпейтін еді. Біз кеше сағат 2-3 сағат дайындалдық соған. Сосын таңертең ерте тұрып дайындалдық. Сосын мына жерге келіп, уже финишін добивать едік. Кенже. Мұнда былай ғой, анау былай деді. Мен нақ-нақ айтып тастайын. Ноян, красавчик, молодец. Қыз түнде барды, любой жігіт қызды, ол қызға қамқорлық жасады. И мамасы біліп отыр, үйінде жаңа әпкелері отыр, жалғыз емес. Еще ол өзінің инстаграмына салып отыр, ештемен жасырып отқан жоқ. Сендер не бірден анау мынау ұялмайсыңдар, олай болмайды. Содан соң жаңағы Мәриям туралы бізден басталды ғой. Мен егер менің негізі нақты деп ойым келіп отырған нем, үміткер күтем деп келіп отырмын. Егер менде сезім болатын болса, жаңағы бір ұшқыным пайда болатын болса, мен басым жасайтын жігітпін. Мен редакциямен айтып, барлығын осы жерге түсіндіріп, маған мүмкіндік беріңіздер, осы қыз ұнайды деп осы жерде жасаймын мен барлығын мысалы. Оның интрига жасаудың мүлдем қажеті жоқ. Рұқсат болса келіспеймін, Кенже, сенімен. Ноян 21-ші ғасыр болса да белгілі бір нәрседен шектен аспау керек. Сосын қарындасымыз енді қателік жасап қойыпты. Негізінде бөтен еркектің үйіне кіру дұрыс емес деп ойлаймын. Осындай бағдарламаға келіп тұрып, тем более бәріне көрсетіп, сторисін салып жаңағы. Бөтен еркектің жалпы ол мамасы болды ма, болмады ма гарантия жоқ қой. Данияр, бұл сенің іздеген заманауилық қызың емес е? Сонда қыздың тірлігі емес е? Мен мүше ботаға бір сұрақ қояйыншы. Айтып жатырмыз ғой, заманауи. Белгілі бір шектер болады да, не рұқсат жаңа қызды 40 үйден тыю деген мәселе бар ғой. Содан атап кетті деп ойлаймын, бөтен еркектің үйіне кірген дұрыс емес жалпы. Бірақ бота бұл қателік емес дейді. Бота. 21-ші ғасыр, 22-ші ғасыр келеді, не болады сонда? Микрофонды бересің бе? Белгілі шектер бар ғой, арнайы. Қазір. Я барлеріңізге рахмет, мен барлерінің ойын тыңдап отырмын. Сыйлаймын, әркімнің өзінің ойы бар дегендей. Бота 40 үйден аттап дейтіндей, енді Құдайға шүкір өз мақылым бар осы күнге дейін. Осында отқанымда менің да ата-анам сеніп жіберді дегенде, мынандай әңгіме көтергеннен кейін маған да кішкене ұят сияқты, енді ұят болып тиіп отыр, себебі мені ортада талқылап отырсыздар дегендей. Бірақ мен ешқандай қателік жасаған жоқпын. Ондай қателік деп айтқым келмейді, себебі мен осы бағдарламаға келгеннен кейін, мені бір биші деп танышатқаннан кейін, маған осы тапсырма бергеннен кейін, мен барынша осы істі деген жақсы көрсетуге тырыстым. Ондай арты ғой, жаңа гарантия бар ма деп, адам негізі жаман ойлай берсең, жаман нәрсе бола береді дейді ғой. Олай дұрыс емес деп ойлаймын. Кеше деген, біз таксиде кетіп баратқан кезде,
кездесіп, ой, біз балардың артынан қақалдық, Мариям, Кенш, Ноян, мен, төртеміз соңынан қалдық. И сол кезде таксиде ол мамасына звандап айтты, біз осылай, осындай уақытқа дейін отырамыз. Мама, если что, Дота деген қыз келеді, деді. Сол кезде Мариям естіп отырды. Мариям, өзіңіз айтып жерсеңіз, біз жерде мен ақталып жатқан жоқпын, мен қателестім деп ойламаймын, әркімнің өзі ойында оны да сыйлаймын. Жарай, жақсы, рахмет. Енді біз ешкімді сен жамансың, сенің әрекетің дұрыс бұрыс деп айтпаймыз, әркімнің өзінің өмірі, өзінің басы бар. Бірақ алайда, сіздер әлеуметтік желіде не көрсетесіздер, сіздер осы студияда не көрсетесіздер, соған сай сіздерге үміткерлер келеді. Соны естеріңізде сақтап жүріңіздер, дәрі ма? Аха, біздің үміткерден ұят болып кетті, я шынар енді. Мен де бағанан бері күтіп отырмын, соны да айтқым келіп отқан еді. Негізі қалай бар, соны өздеріңіз көрсетіп жатсыздар. Иә, үміткерімізге оралайық. Кешірім сұраймын, Әділ, бағанан бері біраз отырып қалдыңыз-ау. Бұндай жағдайда сіз не істейтін едіңіз? Мысалы, Ботаның орнында Марико болса. Ботаның орнында Марико болса. Тура жаңа да істеуші едім тоже. Ол қалай? Жаңа айтып жатты ғой. Нақтырақ? Қолдаймын. Қолдайтын едім, қолдамайтын едім. Қолдайтын едім. Сіз негізі түсінесіз, бұл дұрыс. Аха, амынандай болсашы. Мен қазір сіздің айтып отырғаныңызға қарап, бұлай түсіндім, иә? Яғни, Марико талға жақта тұрсам, мен қалада болсам, түн кеш болса, мен де оған мен үйімде қонасың ба деп ұсыныс тастай едім. Дұрыс па? Ал бұлай ситуация басқаша болса, Марико екеулеріңіз таныстық үстіндесіздер. Марико осында отырған бір қатысушы жігіттің үйіне кеш қалғандықтан талғарға қайтпау үшін қонды. Сіздің реакцияңыз? Енді түн болды ғой кезде, қызды жалғыз жіберуге болмайды ғой. Иә, такси бар негізі. Такси бар, такси. Болады. Жоқ, мына жерде жаңа қолдап отқан, молодец деп отқан кенжеге, жалпы жігіттерге сұрақ. Сендердің қарындастарың біреудің үйіне барып қонса, қалай қарайсыңдар? Бірінші сұрақ. Екіншіден, дос ретінде дейсіңдер. Бұлардың танысқанына 3 күн болды. Аса бір дос дейтіндей бір қатты дос та емес. Сосын дайындыққа уақыт жетпеді деп асың. Ноян. Біз бұл жерге дайындыққа сенесіңдер ме? Жарты сағат, 1 сағат эфирге қалған кезде біз дайындалатын тұғымыз. Оның бәрі өзіңе байланысты. Барлығын үлгерге болады. Бірақ расымен де дос дейтіндер кеше ғана танысыңдар. Сөздің төркін түсініп отырсың ғой. Сұрақ енді жігіттерге. Сендердің қарындастарың солай біреудіне қонса қалай қарайсыңдар? Содан кейін жаңа айтып жатыр ғой, талғар алыс болды деп. Менің ойымша алыс емес, ол Шымкент, Тараз емес, бір қонатындай. Индрайвер бар қазір бізде, DD бар, соны шақырып кетіп қалу керек еді деп ойлаймын. Дайын такси көп қазір. Жақсы. Иә, қазір бізде жарнаманың уақыты келіп қалыпты. Жарнамадан кейін Камила. Жарнама емес екен. Қателестім. Асықтым. Онда таныстыққа көңіл бөлейікші, иә? Шымылдықты ашамыз. Таныстыққа көңіл бөлейік, иә, шынымен де. Мына жерде барлығы анаң айтып, мынаң айтып саяғыласып кеткендіктен таныстығымыз енді осылай шымылдықтың ар бер жағында болғандықтан сәл қиындау сияқты. Сондықтан, Марико, осыныз шымылдықты ашамыз ба? Ашайық па? Ашайық? Жоқ әлде? Көрейік. Ашамыз. Бар кішкене. Или біз мына жақта көп сөйлеп сізді сәл шошытып алдық па? Ау.
Или бағынан бері біз біраз енді пікірталас болғандықтан сізді шошытып алдық па? Мүлдем жоқ сияқты ғой. Жеттіңіз. Бұрында мен TikTok-та қарап жүрген қызыңыз осы міне дәл алдыңызда отыр. Танысайық, иә. Еділмұза, сізге көп-көп рахмет. Осы 5-ші маусымда бірінші мені басқа қыздар емес, мені таңдап келгеніңізге көп-көп рахмет. Өзіңіз туралы тағы да бір немен хоббиіңіз не? Қай жаққа барған жақсы көресіз? Жаңа да айтып кететіндей, менің атым Әділ, мен 21 жастамын. Хоббиім осы жаңағыдай рукопашный бой, UFC-ді қараймын, футбол ойнаймын. Жоқ, сіз енді былай айтыңыз, Әділ. Хобби. Мынаны айттыңыз, енді былай айтыңыз. Мысалы, мен қолым бос болып қалса, кино көргенді ұнатамын. Иә, мен шай ішкенді ұнатамын. Или бар ғой, мен осы саябақта жүргізген серуендегенді ұнатамын. Марико екеуміз ертең енді танысып жатсақ, мен сені саябаққа апарам, мен сені қыдыртам, шай алып берем. Бірдеме айтсаңызшы, қызға келдіңіз ғой. Сындыру керек емес па? Мен Әділмін 21-демін деген басқа. Жаңа да айттым ғой. Көктөбеге барса болады. Қазір өздері танысып алсыншы. Вариант көп. Көктөбе, тау. Баратын жер көп дейді. Апарасыз ба? Иә, апарамын. Әділ, Марико өмірде әлеуметтік желіге қарағанда әдемірек пе екен, дәл сондай ма екен? Көңіліңізді білдірсеңізші енді, жаным ау. Дәл әлеуметтік желіде сияқты түрі. Тура сондай. Демек, әдемі. Қанша уақыт болды мені көріп жүргеніңізге? Бір көп болса, бір 3-4 ай болды. 3-4 ай. Иә, біраз уақыт негізі біледі екен. Марико, бағынан бері Әділге ғана ұрысып жатырмын. Сөйлесеңізші, бүйтіп айтпайсыз ба деп. Енді Марико, өзің қатысушысың, өзің блогерсің, яғни енді камера арқылы эмоцияңды, ойынды жеткізетін адамсың. Үндемей отыруға болмайды мұнда. Негізі ең бірінші маған келгеннен кейін ба, ар жақта отқан кейін сөйлеу оңай да маған, аяққа келгеннен кейін ба, қысылуы деген нәрсе болды. Кіші ұялып отырмын да. Сен енді бұл жерде бірінші рет отырған жоқсың, бір үйренетін кезің келді, ұялма? Болды. Енді сұрақтарыңыз болса. Марико. Жоқ, сіздер сұрақ қоймайсыздар ма? Қоя берсін. Көмектесіп жүрсің бе? Жақсы. Онда былай жасайық. Әділ де сөйлемейді, Марико да тып-тыныш, үн-түн болып отыр. Сондықтан бізде бұрын, енді 4-ші сезон маусымға дейін, барлық жаңа танысқан жандарды біз сырласу бөлмесіне мына жаққа жіберетін едік. Бірақ та бұл қазір сырласу бөлме емес, жалпы сырласу бөлме бізде жоқ. Енді бізде сырласу кафесі бар. Анау жерде. Сол жаққа барып, әңгімелесеңіздер болады. Сол жерге шай, я кофе сіздерге әкелеміз.